Атырауда карантинді ескермей той жүргізген асабалар іздестірілуде. Оларда қатысты әкімшілік іс қозғалған. Енді тәртіпке бағынбай той өткізетін асабалармен қатар думанға атсалысатын би топтары және фотограф, бейне операторларда жауапкершіліктен құтыла алмайды. Жеке тұлғалар 83 мың теңге, ал кәсіпкер ретінде тіркелгендері 600 мың теңге көлемінде айыппұл төлейді. Бүгінде үш асабаға қатысты хаттама толтырылды. Сондай-ақ Атыраудағы мобильді топ шектеуді елемей 40-қа жуық адамды жинап арнайы шара өткізген діни бірлестікті анықтады. Талапқа бағынбағандарға қатысты әкімшілік іс қозғалды. Асабалық қызметпен айналысатын бір тұлғаға қатысты әкімшілік іс қозғалды. Күні бүгінде тағы да екі әкімшілік іс қарастырылды. Қазіргі ол тұлғалар басқармаға келмегендіктен өз несімен қазір іздестірілуде.